енді бұрын қазақта жалпы ауызша тарих болған бізде. Біздің дәстүрлі тарихымыз ол ауызша тарих. Атадан балаға үлкен адамдардың айтуы арқылы, сосын шежіре арқылы жетуші еді. Ал енді жазба тарих дәстүрі бізде ол болмаған. Жеке-жеке қайраткерлер жазған, мысалы Қадырғали Жалайыри, Мұхаммед Хайдар Дулати, болмаса Әбілғазының түрік шежіресі дегендер. Бұлар белгілі бір заманға байланысты хандардың заказы менен, болмаса жеке қайраткерлердің өзінің тарихты түсінуі арқылы жазған еді. Ал жалпы бүкіл қазақтық тарих болмаған. Ал енді бүкіл қазақтық тарихтың ең бірінші жаңағы нұсқасы бұл қазақтың атақты ұлы белгілі қайраткері Санжар Аспендияровтың осы 30-шы жылдары шығарған, ол кісі Москва университетінің профессоры болды. Соны айтайын дегенім, 30-шы жылдары ұлт республикаларының ішінен біз бірінші болып Санжар ағамыздың арқасында жаңағы тарихқа ие болдық. Ал одан кейін жаңағы Мұхамеджан Тынышпаев тарихы, біртұтас қазақ тарихы. Одан кейін 1943 жылы ғылым академиясындағы жаңағы үлкен қазақ ойшылдарының Әуезов бар, Сауранбаев бар, Бекмаханов бар, осылардың Қазақ СССР тарихы деген кітабы. Бұл кезінде үлкен жетістік болды. Неге десең, соғыс жүріп жатқанда осындай тарих жазу, одан кейін жаңағы көптеген мәселелерді шынайылықпен қарастыру. Ұлы отан соғыс жүріп жатқанда осындай тарихтың дүниеге келуі бір Қазақстан тарихшыларының үлкен жеңісі. Басқа ұлт республикалар, тіпті көрші Өзбекстан бізден қалып қойды. Орта Азияда біз бірінші болып өзіміздің тарихымызды жаздық. Бірақ кейіннен бұл жаңағы көптеген арыз қойлардың, әсіресе қазақтың өзінің ішінен шыққан арыз қойлардың, басқа да сосын неде орталық комитетте қаралып, ол жаңағы көптеген немене теріс көзқарас салды да партияның жаңа саясатына байланысты бұл сол тарих үзіліп қалды. Одан кейін жаңағы 50-ші жылдарда шыққан Қазақстан тарихы, Қазақ СССР тарихы. Сосын әсіресе мына Шоқан Уәлиханов атындағы тарих институты жасаған 5 томдық тарих 70-ші жылдарда. Бұл үлкен нәтиже болды. 5 томдық тарихқа бүкіл Қазақстандағы жаңағы тарихи зерттеулердің барлық нәтижелері кірді деуге болады. Кезінде ол мемлекеттік сыйлық алды. Ал енді қазір біздің алдымызда біздің тарихи институты жаңағы 10 томнан тұратын 20 кітаптан 10 томдық 20 кітаптан тұратын Қазақстан тарихы көне замандардан қазіргі заманға дейінгі 3000 жылдық уақытты қамтыған, керек десеңіз 4000-5000 жылдық уақытты қамтыған осындай қазір тарих жазылуда. Ол қазір бұл кітаптың 50-60% дайын болды деуге болады. Енді келесі осы 2 жылдың көлемінде бұл кітап оқырмандардың қолына тиеді. Сондықтан да біз жаңағы мына тарих бізде жоқ, тарих жаңағы қайта қаралу керек. Ол тарихи процестерді, тарихи зерттеу ол өте қиын шаруа. Содан кейін әсіресе оқулық жазу. Мына оқулық жазу академик Нечкина деген болған орыстың керемет тарихшысы. Ол айтқан, мен ешқашан оқулық жазбаймын. Оқулық жазу бүкіл менің жазған 10-20 томдық кітаптарымнан өте қиын. Неге десең, оқулық жазу үшін ол мектептің процесін, жоғары оқу студенттердің талабын білу керек. Мысалы, Ресейде Агибалова, Донской дегеннің 2 автордың жазған кітабы бар. Бәленбай Совет үкіметінде 30-40 жылдай сол кісілердің кітабы үнемі басылып келді. Бірнеше ұрпақ оқыды. Оны кімдер жазды? Оны мектептің мұғалімдері жазды. Екеуі де мектептің мұғалім екен. Орта ғасырлар тарихы 5-ші классқа арналған. Соны айтайын дегенім, бұл оқулық жазу, бүкіл жаңағы тарихи фактілерді ой елегінен өткізіп, оны сараптап, одан кейін қандай керектілерін оқушының жаңағы талабына сай беру, ол мысалы академиялық кітап жазу, болмаса академиялық зерттеу жазудан ол 10 есе қиын дер едім мен. Сондықтан жаңағы біздің оқулықтар бәлен түген деп сынау айтылып жазады.
біздің оқулықтар жазылғалы 20 жыл болды ғой. Одан бірден нәтиже күту, бірден сондай керемет Ресейдің болмаса, Францияның болмаса, Американың оқулықтарын әрине жетпейді біздікі. Ол үшін жылдан жылға оқулық жазу дәстүрі жалғасу керек. Бір оқулықтан екінші оқулық жақсы болу керек, нәтижелі, сапалы болу керек. Сонда ғана бірақ мен айтар едім, қазір біздің оқулық жазулар бұрынғыға қарағанда көп көрім түзеліп қалды. Оны құр байбалам салудан, құр жаңағы айғайдан ештеңе шықпайды. Әсіресе мына тарихты сынаушылар тарихшы емес адамдар. Тарихқа мүлдем қатысы жоқ, журналистер болмаса тарихтан бір-екі кітап оқиды да, бір-екі-үш кітап оқиды да, мен барлық тарихты білем деп айғайсап, тарихшыларға жаңа ақыл үйрете бастайды. Ол дұрыс емес. Тарихшыларды тарихшылар сынау керек. Әркім өз нәрсесін, әркім өзінің шаруасын білу керек. Мысалы, Омар Ташшы балдың, Араб балының жаңағы бүкіл тәжірибесін ол білмей кім біледі? Сол сияқты тарихты кәсіпқой тарихшылар жазу керек. Одан кейін екінші мәселе біздің тарихты білдіріп тұрған бұл мына тарихтың мифологизациялау, тарихты аңыздандыру, толып жатқан журналистер, жазушылар жаңа қазіргі заманның проблемаларын жазғысы келмейді. Содан кейін 1-2-3-4-5 жарайды 10 шақты кітап оқиды да, одан кейін менен артық, менен жаңағы ұлы адам жоқ дейді, сосын бірдеңе жазады, оны шығарады, сосын өзін насихаттайды, осын тарихшыларға ақыл үйрете бастайды. Мысалы, мен архивтерде отырып, 1 ай, 2 ай отырып, бір факт тапсам қазақ тарихына байланысты, өзімді жұмысым жемісті болды деп есептеймін. Ал ол жаңағы 10 кітапты отырып, 3-4 айда жазып шығады да, сосын бізге ақыл үйрете бастайды. Бұл тарихты қазір көптеген қазақ тарихына байланысты кітаптар бар. Бұл Мюнхгаузендік тарих, өтірік тарих, ылжи история. Ондайлар тек зиянын ғана тигізіп жүр. Ішінде әрине мына краеведтер, өлкетанушылар, мықты шежіре жағын зерттеген мысалы ауыл-ауылдарда тұрады. Ондайлардың пайдасы зор. Ал енді осындай жаңағы тарихты мифологизациялап, жаңағы қазақ тарихына қосылмайтын нәрсені, көптеген жаңағы Европада ашылған жаңалықтарды қазақ ашты деп, ол біз әлемге күлкіге қалып жатырмыз. Сондықтан да әркім өз нәрсесімен айналысу керек қой, әркім өз кәсібімен.